Петропавлда заманауи көтерме тарату орталыгы ашылды. Бұл облыста Б плюс санатына жататын алғашқы қойма. Орталықтың арқасында тауардың өндірушіден сатып алушыға дейінгі жолы қысқармақ. Нәтижесінде бағаны 15%-ке арзандату мүмкіндігі туады. Радуга серіктестігі тұрғызған нысанның ашылуына облыс әкімі Құмар Ақсақалов қатысты. Бұған дейін кәсіпкерлер негізінен делдалдармен жұмыс істеп, тауар тұтынушыға жеткенше дейін ол бірнеше рет қайта сатылып, бастапқы бағасына процент қосылатын. Радуга серіктестігі қойма құрылысы жобасын қолға алып, оны іске асыру үшін 1,9 миллиард теңге инвестиция құйды. Енді тауар өндірушіден шыққан өнім қоймада сақталып, кейін бірден дүкендерге жеткізіледі. Оснащены современным специализированным оборудованием. Қойма заманауи жабдықталған, өнімнің сапасын барынша сақтап қалу үшін температурасы мен ылғалдылық ретте отырады. Кәсіпорында 60 адам жұмыс істейді. Олардың жұмысын қолайлы етіп ұйымдастырдық. Орталық көкөніс қоймасы мен тауар қоймадан тұрады. Біріншісінде картоп, сәбіз, қырыққабат сияқты 2000 тоннаға дейін әлеуметтік маңыздылығы бар ауыл шаруашылық өнімдері сақталады. Қойма болса 10000 тоннаға дейін шақталған. Мұнда жармалар, тұрмыстық химия, пластик өнімдері сақталмақ. Олардың басым бөлігін серіктестік өзі шығарады. Период, когда развиваются всевозможные инфекционные заболевания. Түрлі инфекцияның таралу қаупы жоғары кезеңде тауарды сақтау өте маңызды. Делдалдар азық-түлікті дүкенге жеткізгенше оны қалай сақтайтыны белгісіз. Мұндай қоймаларда барлық нормалар сақталған. Тағы бір артықшылығы облысқа жеткізілетін тауарды қадағалап салық төлемдерін реттей аламыз. Және ең бастысы тұтынушыға дейін жеткен тауардың бағасы 15-20%-ке арзан болады. Серіктестік кезінде дистрибьюторлық компания ретінде құрылып, бірте-бірте шетелден жеткізілетін тауарларды өзі шығара бастады. Бүгін Радугада 7 ірі өндіріс кешені, 1500-ден астам жұмысшысы бар. Олардың 500-і өндірісте істейді. Біз әрі тауар өндіруші, әрі дистрибьюторымыз. Осындай қойма біз үшін аса қажет. Биыл 17 миллиард теңгенің өнімін шығардық. Бюджетке 3 миллиард теңге салық төледік. Кәсіпорынның жоспары да ауқымды. Алдағы уақытта тағы 2 кешен тұрғызамыз. Жылыжай мен қағаз өндірісін қолға аламыз. Бір қызығы, кәсіпорын дәретхана қағазы, сүлгілер жасау үшін шикізат ретінде сабан мен макулатураны қолданбақшы. Әсел Оразбаева, Юрий Сқақов, жаңалықтар қызметі.